Сегодня наши соратники сдают документы в городе Акмола, и мы каждый раз говорим о том, что мы живые люди, и бесполезно показывать то, что мы мертвые, потому как мы, вот они, мы здесь находимся, и хотим сказать... Бесценность! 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 Алға Қазақстан! Алға Қазақстан! Алға Қазақстан! Біздің Алға Қазақстан партиясының құрылғанына бір жылдан асты. Бір жылдан бері бұл құйтырқы биліктің бар жасағаны, ол біздің партияның құрамындағы адамдар өлген деп, сондай жалған сылтаумен тіркемеуі, иә? Ал енді міне күн жылыды, байқадыңыздар, халықтың наразылығы өте ушығып тұр. Одан қорыққан билік енді біздің Алға Қазақстан партиясының ұйымдастыру тобының төрағасы Марат Жыланбаевтан бастап тұр. Марат Жыланбаевты экстремизм және экстремизмді қаржыландырды деп, оған айып тағып, қазір енді СИЗО-да отырғызып қойды, иә? Ол ма? Қазір, дәл қазіргі таңда біздің Алға Қазақстан партиясындағы ұйымдастыру тобындағы белсенділерге, жалпы біздің партиядағы азаматтарға билік қыспақ жасап жатыр. Қазір репрессия болып жатыр. Венера Жанбаеваға келіп, Венера Жанбаевадан Марат Жыланбаевқа жаңағыдай куәгер болып, бізге жаңағыдай сұрақтарға жауап бер деп шақыртқан. Бірақ ол бас тартқан. Неліктен? Себебі Марат Жыланбаев штрафтары төлеу үшін Венера Жанбаевға кезінде Каспи Голдына бір суманы аударған. Міне. Соны енді дәлел ретінде ұстап отыр ма, білмеймін. Соны енді қолданып Венера Жанбаевға қысым көрсетіп жатыр. Одан бөлек қаншама белсенділерімізді аңдып үйлеріне барып, допрос жүргізіп, үйлеріне қағып, дала көшеде ұстап алып, әртүрлі сондай қыспақтар жасалып жатыр. Дәл қазіргі таңда ол күшейіп бара жатыр. Сондықтан менің айтқым келгені, біз Қазақстандағы жалғыз оппозициялық партиямыз, шынайы, тағы да айтып келейін, шынайы. Шынайы ашықтан ашық Қазақстанда өмір сүріп, Қазақстанда тұрып, Қазақстанда өзіміздің партиямыздың халықтан құралған екенін көрсетіп, тіркетіп, үнемі келіп әділет министрлігіне келіп жүргенімізге бір жылдан асты. Біз ешқандай да экстремист емес, біз бүткіл халық бізде тіркелген, қарапайым халық бізде тіркелген. Сондықтан мен бүткіл қазақстандықтарға айтқым келеді. Бәріңіз өзгерісті қалайсыздар, бәріңіз жақсы өмір сүргілеріңіз келеді. Бірақ әділет министрлігіне құжат тапсыратын күні сіздер неге келмейсіздер? Тіркелген адам 3000-нан астам, иә? Егер де 3000-нан астам бәріңіз осы жерде сіздерді өліп қалған деп тұр ғой, түсініп тұрсыздар ма? Сіздерді өліп қалған деп тұр. Мысалы мен тірімін, мен көрсетіп тұрмын өзім тірі екенін. Мына жерде кісілердің бәрі тірі. Соны дәлелдеп олар келіп тұр тіріміз деп. Енді сіздер өзгеріс қажет болса неге келмейсіздер, неге дәлел ретінде көрсетпейсіздер бұл ұры жүйеге? Бұл ұры жүйе құйтырқы істерін көрсетеді. Біз соған дәлел ретінде, дәлелмен көрсету керек біз тірі екенімізді, келу керек біз әділет министрлігіне. Сол үшін біз сіздерге хабарласамыз, айтамыз, келіңіздер әділет министрлігіне, тірі екеніңізді көрсетіңіздер деп. Сол кезде ғана бізді тіркейді, соны түсініп алыңыздар. Ал келіп біз өзіміздің бастамашыл топқана 20 шақты адам ғана құжат тапсыра бергеннен бізді тіркемейді, естеріңізде сақтап алыңыздар. Халық өзгеріс керек болса келіңіздер. Болды.